Облыс әкімнің алғашқы жұмыс сапары Абай ауданынан бастау алды. Іс сапар барысында Нұрлан Оранхаев Абай Шәкір меморалдық кешенде және Жидебайдағы ұлы ақынның мұражайында болды. Сондай-ақ Бөрлі елді мекендегі Мұхтар Әуезовтің мұражай үйін аралады. Мұражай үйінің қызметкерлері ұлы жазушы ғалымның өмірі мен шығармашылығымен таныстырды. Мұнда 2015 және 2020 жылдары күрделі жөндеу жүргізілген. Мұражай мемлекеттік маңызы бар ескерткіш мәртебесіне ие. Аймақ басшысы биыл Мұхтар Әуезовтің 25 жылдық мерейтойын атап өтудің маңыздылығына тоқталды. Шын мәнінде мұражай кешені үлкен. Қазақстанда баламасы жоқ. Мұражай ұлттық мәртебеге ие болу үшін барлық талаптарға сәйкес келеді. Бұл мәселе мәдениет министрімен талқыланды. Егер барлығы жақсы болса, менің ойымша, біз ұлттық мәртебеге ие боламыз. Бұл өте орынды әрі дұрыс шешім болмақ. Сондай-ақ облыс әкімі өңірдегі бірқатар мәселелер жайында сөз қозғады. Оның ішінде 62 жыл бұрын салынған Еңлік-Кебек ескерткішінің күрделі жөндеуді қажет ететіндігін айтты. Бөрліге баратын жолды жөндеу немесе негізгі тас жолмен байланыстыру керектігі айтылды. Бұған қоса Нұрлан Оранхаев Ақшоқы жолын жөндеу қажеттігіне тоқталды. Кез келген жолды жасау үшін кем дегенде жобалық сметалық құжаттама қажет. Бірінші осыны қолға алуымыз керек, оны орындаймыз. Бөрліге дейінгі жол мәселесі бар. Оны үнемі басып қалады. Сондай-ақ Ақшоқы жолында жасау керек. Жол мәселелерін қозғаған Абай облысының әкімі Семей қаласы мен Қарауыл ауылы арасында 4 жолақты тас жол салу мүмкіндігін қарастыруды айтты. Бұл облыс ішіндегі қозғалысты жеңілдетіп, келі өлкеге келетін туристердің санын арттырып қана қоймай, өңірдің ірі туристік орталыққа айналуына ықпал ететіндігін жеткізді. Сондай-ақ Нұрлан Оранхаев Қарауыл ауылындағы Абай саябағы мен Шыңғыстау спорт кешеніне барып, тұрғын үйлердің құрылысымен танысты. Бұдан бөлек жергілікті тұрғындармен кездесті. Тұрғындар көтерген мәселе бойынша сұрақтарға жауап берді. Осы проблеманы біз оларға айтамыз, сіз оны білеміз. Бұл бағытта жұмыс жасаймыз, себебі ол тек қана сіздің сарлау жері емес, ол Курчатов полигон жері. Осындай сіздің сұрағыңызға ұқсайтын бізде дүние бар мәселелер, біз оны шешеміз. Кездесу барысында облыс әкімі тұрғындарға Қызылорда облысының жаңа Абай облысының құрылуын қолдау мақсатында өңірге сыйлық жасауға дайын екендіктерін жеткізді. Облыс басшысы бұл мақсатта Абай ауданын ұсынды. Жергілікті тұрғындармен негізгі мәселелерді талқылағаннан кейін қызылордалықтардан бұрын қараусыз қалған балалар лагерін қалпына келтіру жұмыстарының сыйлық болатындығы туралы айтылды. Бұл ретте Абай ауданының әкімі елді мекеннің бүгінде дамып келе жатқандығын айтты. Енді жалпы ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына келетін болсақ, бүкіл өзі бізді бағалайтын, белгілейтін жеті көрсеткіш бойынша біз қазір алдыңғы қатарамыз. Жалпы бәрі көрсеткіш бойынша жоспарлардың бәрі орындалды. Енді ауылдарда істеліп жатқанымыз келетін болсақ, ел бағдарламасына сәйкес ауыл ел бесігіне байланысты, мысалы бүгінгі күні Құндызда 1 шақырым кіреберіс жолы, содан кейін жаңағы бір көшесі асфальтталды. Сол сияқты 1 шақырым 200 метрдей кіреберіс жолымен көшесі жаңағы асфальтталды. Сонымен қатар облыс әкімі Абай ауданындағы сапарында ұзақ жылдар бойы осы ауданды басқарған Хафиз Матаевтың құрметіне мемориалдық тақтаның ашылу рәсіміне қатысты. Шығыла Сұлтанмахмұдова, Бақыт Күлқазез, Семей телеарнасы, Абай облысы әкімі баспасөз қызметінің қолдауымен.